Bouncing on my dick, but bouncing on my dick, but bouncing on my dick. Got a badass bitch just. Сәлем достар, бүгін бізге екі посылка келді. Бірінші посылка бұл Tenidel сайтынан заказ берген болатынмын. Бұның ішінде маска және ұялы телефонға арналған қосымша кнопка 3,5 миллиметрлік. Екінші посылка AliExpress сайтынан келген болатын. Бірінші посылканы ашып көрейік, масканы және 3,5 миллиметр қосымша кнопканы. Негізі Tenidel сайтынан заказ берген посылкалар олар уақытында келіп жатыр. Тек қана бір қол сағат қана келмей жатыр. 4 долларға заказ берген. Қалғаны барлығы келді. Алдыңғы видеода мен айтқан болатын, жаңағыдай пошташылар заказды әкеп бермей қояды, болмаса өзін алып кетеді, алдап кетеді деп. Мен ол қателестім. Негізі пошташылар 90%-ға сенімдім, олар алдамайды, әкеп тастау керек тиісті. Алдында силикон сағат заказ бергенмін, осы қарасы келді. Енді жаңа айтқаным қол сағат 4 доллар сол келу керек. Оның регистрациялық нөмірі жоқ, сондықтан адасып жүрген шығар. Ішінде басқа ешнәрсе жоқ. Бұл маска сары түсті. Негізі ақ түсі де болады, бірақ бұған қарағанда бағасы қымбаттау болады. Бұл сары түсті. Пластмасс. Ішінде мынандай губка бар екен. Так, енді екінші біздің телефонға арналған 3,5 миллиметрлік кнопкамыз. 3,5 миллиметрлік ұялы телефонға арналған қосымша кнопкамыз көрінбейді мұнда. Так, бұл маска сапасы жақсы, күшті, керемет. Бір жаман жері, бір мен ана екінші заказ бергенім, екінші ішінде тапсырыс бергенім 3,5 миллиметрлік жаңағыдай ұялы телефонға қосымша кнопкасы түсіп қалған ба, сондай болу керек, жоғалған ба, түсіп қалған. Бұны Tenidel сайтынан оларды ескертемін, продавец қайтадан жіберуін, болмаса ақшасын қайтаруға сөйлесіп келісемін. Сенбей жүрсің, сенбейсің, көңіл дертін көрмейсің, енді қашан жаным демдейсің.